Атамекен бизнес, кешіріңіздер. Еліміздің ұлттық олимпиада комитеті Бейжіңде өтетін қысқы олимпиада ойындарына арналған Қазақстан құрамасының формасын таныстырды. Салтанатты жүріп өту рәсіміне арналған экипировкадағы ел атауы латын әліпбиімен ана тілімізде Қазақстан болып жазылады. Ұлттық олимпиада комитетінің мәліметінше бұл форманы отандық Зибру компаниясы шығарған. Ал коллекцияны ресейлік дизайнер Дмитрий Шишкин дайындаған. Оны әзірлеуге бір жылдан аса уақыт кетті. Олимпиадаға қатысушылар қазір карантинде болғандықтан форманы таныстыруға жазғы спорт түрінің майталмандары шығыпты. Айтып өтейік, 4 жылдықтың басты додасы 4-ші ақпан күні басталып 16 күнге созылады. Қазақстан командасы айтулы додада спорттың 8 түрінен бақ сынайды.